Екінші айтыскер ақынымыз Жадыра Қазиева, оңтүстік Қазақстан облысы. Жырменен тамырыңды аралады ғой, өткен мен кеткеніңді ағайын саралады ғой. Жыл сайын өсе, күн сайын өседі жапырақтай, жыл сайын барасыңдар жаңаланып. Тойына апамыздың бізде келдік, кәдімгі қара сөзден қадап ағып, сөздерім жүрегіңе түсе берсін, тасындай қара таудың домаланып, ақынның қасына деп түсінетін. Ассалаумағалейкум, ақ көңіл қарағалығай. Ағайын бір жетейін бағаңызға, Жадыра бұлай тыста жалындап жанамыз бағайым. Өзіңді шақырайын жекпе-жекке, ешқандай суықтық жоқ арамызда. Құдықтау сөз айтсақ та жарасады, айтыскер Әселхандай анамызға. Ақынның тойын қалып тойлап жатса, өскені емес педі бағамызда. Шет қалмай бұл айтысқа келгеннен соң, құдықтап көпшілікті қаламызда. Тойында апамыздың шаппағандай, тойында атамыздың айтыңдар шабамыз бауай. Таңдайға тәтті жырым құйылыпты, ақынға бар жамағат шынында иеліп дауайым. Ардагер ақындарың келіп жатыр, сіздерге қара сөзден сыйы мықты. Есенқұл Абаштар мен қоныспайлар қырандай әуел баста шүйіліпті. Әсия Жамидадай апаларым келгенде қара сөзге сыйы мықты. Талайлар айтысыңа келген кезде, езуін күлкімменен шиырыпты. Ағайын қуаныңдар, қуаныңдар, кілмікті оңтүстікке жиылыпты. Осындай тұлпарлардың арасында бізге де бірер ауыз сөз айту бұйырыпты. Жүретін ел аузында кезігеді бір ақын өтті өмірден шіркін-ай сөзі бергай. Әзімбек ағамыз-ау бар болғанда сөздерін айтар меді, айтар мед қара сөздің жезін өріп. Дегенмен әуеніне салып алдым, халықтың өзіне сый, өзіне құт. Талай мәрте Әселхандай апамызбен айтысқан деп естідім, көзі көріп. Мақамына маңғазданып салып алдым, айтқандай Әзекеңнің шіркін-ай өзі келіп ай. Жадыра таптаса ма бұлағыңыз оу, әлі де жанып жүр ғой шіркін-ай шырағыңыз ай. Өткенде өзіңменен айтысып ем, қанды ғой әжептәуір құмарымыз. Пенсиясы бар шалға тиемін деп, ойда жоқ бір қылықты шығардыңыз.
жүз жігіт қарайтындай сымбатың бар, шалдарға неге сонша құладыңыз? Білмеймін солай тұста байқағаным, әйтеуір шал біткенге ұнадыңыз. Көшеде кезігетін қарттың бәрі қайда деп сұрап жатыр тұрағыңыз. Нөмірін соткасының беші дейді, чадырра болады деп жұмағымыз. Ойпырмай шалдарға да керек болдың, чадырра сен сондықтан қуаныңыз. Содан бері бұлмағанда тыныштық жоқ, япырау бар екен ғой шыдамымыз. Еркелеп біреуіне тиіп алсай, ертерек тынышталсын чадыра құлағымыз. Таңымыз арайланып атса болды, күніміз күңіренбей батса болды. Сені шалдар сұрап жүр деп жатырсың, ол шалыңыз жанымызға жақса болды. Көрсетсей шал екен деп кемсітпеймін, қарайып қасымызда отса болды. Жаспыз ғой әлі елге берері көп, жүректе айтар өлең дерегі көп. Ау Нұрлан айтып жатсың мына мені, шал шауған іздестіріп еледі деп. Ол шалдарға айтпадың ба осы айтысқа, жан жақтан көп кемпірлер келеді деп. Өзектен өлең болып өрілетін, жүректен жыр жауғар боп төгілетін. Аман ба айтыс сүйер аяулы елім, осы залдан төбесі көп көрінетін. Бүгін айтыс бар десе қайнап тұрған, шәйнектегі шәйді ішпей желігетін. Асыққаны соншалық жол жөнекей, сәлемді де алуға ерінетін. Осындай өлең сүйген ел аман ба, әр ай сайын театрға төгілетін. Егерде бір ай айтыс болмай қалса, бір нәрсесі жетпейтіндей көрінетін. Еліңде отыр бүгін өсіп кеулім, самал боп айдарымнан есіп желім. Жан жақтан жақсы жайсаң жиналуда, бұл тойға жаман келді деп есітпедім. Ардагер кіл шайырлар келіп жатыр, сәресін ұшыратын есіткеннің. Бүгін сол ірі ақындар айтысқалы, халыққа жырдан шашып несіптерін. Ағайын бізде шықтық аяқ асты, қасиетті қар өлеңнің кешіп селін. Үлкендерден қап кеткен осы айтыстың, бітейік деп жыртығы мен тесіктерін. Біздің де артқан міндет жүгіміз көп, дей алмай мұнау жұртқа құнымыз жоқ. Айтыстың әсел қандай анасына арналап барлық тілек жырымыз көп. Мен айтар ем апамды әсел қандай, айтыстағы іріміз деп тіріміз деп. Айтыс сайын қазылық ететұғын, апамызсыз біздің еш күніміз жоқ. Апатай алпысыңмен құттықтайды, алдыңда жадырадай қызыңыз кеп. Алпысқа алпыс келіп қосылғанша, алдымызда аман сау жүріңіз деп. Алпысыңа алпыс шумақ шырап келдік, одан басқа беретін түгіміз жоқ. Жырлайтын жамағаттың жанды жағын, айтпайтын баз біреудің сандырағын. Қасқайып қаптал
табатын тапшы жерден. Әйтсе де тағы келді деп өкінбеймін, үйренген жау атыспаққа жақсы деген. Бір ауылдың қызы едік, типі пенде, сырт жаққа елеңдейтін үй түргенде. Ауылдырлан жанымызға шайға сасап, көмейіңнен кетті күмбір күй төгіле. Екеуміз 5 күн бұрын осы жерде айтысып ек, еш келмей кикілжінге. Алақтап тағы кепсіп қасымызға, ешқандай өзгермеген сыйқың мүлде. Әлдесем 5 күн бойы үйге қайтпай, мені күтіп жатқансың ба, Сейфуллин деп ай. Çadırra bunday sözde koymaysın ba birigip kalık benin bul toydu toylaysın ba vay. Nurlandı osu jerde küttü deysin, tompışıp öz özünden çaynaysın ba. Jigitler 5 gün boyu kütütündey, özüңді сұлумын деп ойлайсың ба? Аталы сөздеріңе тоқтаймын ба? Өзіңді жақсы қызды мақтаймын ба? Бұл жерге айтысуға қазір келдім, үмітін қалың елдің ақтаймын да. Таңғарадай мына жерде жатқанымша, қасында ата-анамның жатпаймын ба? Өзіңді 5 күн бойы күткенімше, Çadırra 5 жыл бойы қозылақ бақпаймын да. Мен тұрайын айналдырмай, күндіз қарға Оқсайып шадырраған шіркін-ай, біз бір нарға бай. Өткенде өзіңменен айтысқанда, ұқсайсың деп айтып ем қырғыздарға. Çadırra ақын жанды сіңілің бармай, ұқсайтын чымыңдаған жұлдыздарға. Тым болмаса күйеу бала боп қалайын, өзіңнен іреңділеу үйіңде бір қыз бар ма? Жақсыға әрқашанда кез келет той. Жақсының жүрген жері өзгерек қой. Өзіңді сұлусың ба деп ойлайсың деп, сен қайдағы айдасың езбеле бой. Көзіңді дұрыстап ашып қарасайшы, бұл жадыра басқалардан өзгерек қой. Данышпанша сөйлеу үшін сөз керек қой, сұлулықты көру үшін көз керек қой. Той қылып оңтүстіктің өрелелі, ақындар келіп жатыр елелдегі. Асқаралы 60-ға толып жатыр айтыстың әсел қандай кемеңгері. Бүгінгі тойды көріп мына менің есіме өткен күндер елең берді. Айтысқа шыққанымда алғашқы рет бақытты байқағанмын төбемдегі. Әсел қандай апамның жыр кітабын маған берген жөрейдің, айтыстың жөрейлері. Сол кітапты әкелгенде әкем маған қолыңды жай ақбата берем деді. Әсел қандай ел сүйген ақын бол деді. Мен сенің талантыңа сенем деді. Сол әкем 60-мен құттықтап апамызды, сол әкем елден бүгін сәлем берді. Апамның өз аузынан батал деді, соныкі дұрыс деді менен гөрі. Әкемнің бұйрығымен келіп тұрмын, баталсам деп апамнан өнердегі. Күә болсын Шымкент
ақша демес, басқа демес, мен үшін сол байлық қой ең керек абай. Тамызып таңдайыңыз сөздің балын, ау нұрлан шашып отыр көзің жалын. Ақын сіңлің бар ма дейсің мына маған айтар лайық сөзің ба бұл? Өзімдей ақын жанды сіңілім жоқ, болмасын бұл жауапқа сезім далдыл. Студент, спортсмен бір сіңлім бар, бойында өжеттілік төзім бармын. Батыр қыз керек десең сол сіңлім бар, ақын қыз керек десең өзім бармын. Болсыншы қуанышқа қойнауыңыз, ормандай бар сіздің де ойларыңыз. Сіңілім спортсмен, өзім ақын, екеуміз де қазақтың қаймағымыз. Арғы жағын білесің өзің енді, кімге келіп тоқтайды байламыңыз. Өзіме лайық бір қыз керек деп, тұңғиық терең ойға бойладыңыз. Сіңілім бе, әлде мен бе, кәне нұрлан, уақыт бар, 50-де 50 ойланыңыз. Өлеңді мен айтпасам, сыя алмаймын ол. Кей кезде қалықтаған қаршыға қырандаймын ай. Әселхан апамыздай болсақ деп ау, кей кезде жалғыз қалып қиялдаймын. Солардың жолын қуған жас желеппіз, несіне сақынада ұяңдаймын. Алпысы құтты болсын апамыздың, сондықтан өлеңімді жиі арнаймын. 30-да нан илеген келіншектей, апамды 60 жаста шыныммен қиялмаймын. Қалама құлаққа сөз ілмейді деп, өлеңге толтыратын күнгейді көп. Ақбата сұраймын деп айтып қалдың, айтпағын оны нұрлан тілдейді деп. Батаға бір нәрсеңді ап келдің ба, құр қолға бата айтқан қазағым жүрмейді деп ай. Чадыра шын жалындап жанасың ғой, көңілімді мына менің табасың ғой. Спортсмен сіңілім бар деп қалдың, оны да арамызға саласың ғой. Ақын қыз керек болса мен бармын деп, қыстырып өзіңді де барасың ғой. Сен емес анауымыз дұрыс боп тұр, жалындап осын айтып жанасың ғой. Онсыз да мына менен 3 жас менен онсыз да үлкен едің. Үйге барып аңдасаңда қабасың ғой. Бір-екі бала тауып алғаннан соң, қасымда апа болып жадыра қаласың ғой. Жақсыны жадыра қыз көрдім мекен, сөзіміз көгерді ме, өнді мекен. Қайда отыр сіңіліңіз жадыра қыз, айтысты тыңдауға да осында келдім мекен ай. Oldu ma sіңіліміз таңдауыңыз, шайнауда кетпесін тек бармағыңыз. Сіңілімнің сәл шатақтау мінезі бар, сондықтан ескересіз ол жағынсыз. Шынымен қала
жағыңыз. Айтыстан талай мәрте жүлден алған сен едің ақындағы арланымыз. Спорттан талай жеңіс жеңіп келген ол қыз да дәл өзіңдей олжалы қыз. Осындай топты көрсем тілім қызады, содан соң өріледі жырым ұзақ. Сіңілімнің тым тентектеу мінезі бар, ұрыс десе басқадан бұрын қызады. Спортсмен өзі күшті болған соң ба өзгелермен өзін көп қырылғызады. Ашуланса әдеті бар мұрын бұзады, мұрын кетсе адамның түрін бұзады. Оны алсаң мына сенің жоқ дегенде жылтыраған көзіңнің бірін бұзады. Дей алмайым бұлбұл құстай сайратады, дей алмайым көңіліңді жайнатады. Әпкесінен сіңлісі тайқақ деген менде емес, ол таяғын айғатады. Жастық бар, бойында балалық бар, онша сыйлай білмейді-ау қайнатаны. Мен бар мінезін бүкпесіз айтып тұрмын, сарап қасап әлде де ойлантағы. Үйіме лайықты қыз керек деп, бұл Нұрлан қызыл тілін сайратады. Оны алсаң, ау Нұрлан мына сенің шайыңды емес сорыңды қайнатады. Çadırra aktarayın eşimdegin ol. Sіңіліңді адам айтып болмастай мүсін дедің ай. Сорыңды қайнатады деп қояды, дұрыс қой сабасына түсіргенім. Ойпырмай қайдан шыққан тентек еді, еркек пе қыз екен ба айтқанын түсінбедім ай. Ақылды жеткіземін өресінен, үйіннің таласпасын егесіммен. Мана мені тыңдамай бара жатса, шығармай алса деймін ересінен. Әсия мына менің әпкем еді, ақылын айта жүрер көп естіген. Егерде тыңдамай оны жатса, әдіске көшер едім келесіммен. Әселхан апамызға көрсетемін, қорқып-ақ қалады ғой денесінен. Шынымен тыңдамай бара жатса, қазықтай қағып тастар апамыз төбесінен ай. Ойлап тұрғам жоқ сіңілімді құртылғамын, байқарсың жүрегімде жыр туған. Ол өзі қайдан шыққан тентек қыз деп, ау Нұрлан сағынада бір туладың. Білмеймін ғой сіңіліміз тентек сондай, ойлап тұрады жең жаға жырту жағын. Сен менің танисың ғой жыр шәпкемді, жырлап жүрген сыр елінің нұр туған. Сол әпкеммен мына мен бір туғамын, ал сіңілімді білмеймін кім туған. Әсел апа ақындардың алып едің, қазыналы қар өлеңнің қалып едің. Сіз ат басын бұрды деп Шымкентке қуанып мәз боп жатыр қалың елің. Жамандық жат әдеттен жырақ кісі, жауһардай маржан жырдың шырақшысы. Халық ақыны деген атты иеленген оңтүстікте Әсел апам бір-ақ кісі. Қарапайым қарауылда ғұмыр кешкен ақындардың ішіндегі тұрақтысы.
тірелсе де тығырыққа, тұла бойың тұнып тұр ұлылыққа. Кең пейіл жомарт жүрек жан едіңіз, көрмеген дүниеге құнығып та. Қандай да бір аудандар оңтүстікте аяқ асты тап болса қиындыққа, солардың басқасында сіз жүресіз, барша жанды орап мейірім жылылыққа. Ешкімде жоқ сізге біткен ірілікте, ешкімде жоқ сізге біткен ұлылықта. Сақталып сөзім қалсын елесінде, жүзгенде жыр айтыстың кемесінде. Соныменен қайтетін болдың Нұрлан, қыз айттырып біз жаққа келесің бе? Көнбейсің бе, сен оған көнесің бе? Пешенеңе жазғанды көресің бе? Бар мінезін бүкпесіз айттым саған, сон тәуекел деп сонда да ала бересің бе? Болсыншы саған деген жырым жақұты, сіңліңнен таба берсін жадыра ұлың бақытай. Спортсмен қыздарыңыз тез түзеледі, қойсамау еркелетіп, жымыңдатып, Шымкенттің жігіттерін білесің ғой, әйелін қуатығын шырылдатып. Мәнісін түсіндің бе өлеңімнің, менде бір емеспін төмен ұлдың. Сіңіліңді отанасы қыла алмасам, бердебау уысыңа неге кірдім? Егерде бағындырып ала алмасам, еркек болып шалбар болып ағайын неге жүрмін? Жақсы, жақсы. Жақсыны өлеңді сый-сияпат алып келдім, қанатты биіктерге қағып көрдім. Айтысып жадырамен жанымдағы жұлдыздай ағайындар жанып бердім. Мына тойға құралақан келген жоқпын, апама бір шапанды қолыма алып келдім.